Сәлем, бүгін дәл осындай екі түрлі жүзіктің жасалу жолымен танысамыз. Алдымен менің каналыма тіркеліп, лайк баса салыңыздар. Бізге қажетті заттар: бірінші жүзікке ұзын сары түсті бисер, екінші жүзікке жасыл, қызғылт, сары түсті бисерлер және қайшық қыл қажет болды. Бірінші жүзігімізді жасауды бастаймыз. Ол үшін алдымен қылымызды алып, екі ұшын ыңғайлы қылып ұстап аламыз. Сосын ұзын сары түсті бисерімізді алып, бірінші ұшынан өткіземіз. Одан кейін барып, екінші ұшынан керісінше өткіземіз. Өткізіп болғаннан кейін қылымыздың екі ұшын біріктіріп, бисерімізді тең ортасына қарай тартамыз. Ары қарай тағы да сары түсті бисерімізді алып, бірінші ұштан өткізіп, екінші ұшты керісінше өткізіп, тартсақ жеткілікті. Дәл осы әрекетімізді қайталаймыз, болды. Достар, егер видео ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп кетіңіздер. Егер видеоларымды бірінші болып көргілеріңіз келсе, қоңырау жыңын да баса кетіңіздер. Bensound.com Bensound.com Міне достар, дәл осылай дізіп аламыз. Енді ары қарай ең соңғы бисермен біріктіреміз, болды. Bensound.com Мен негізінде көбінде біріктіріп болғаннан кейін ең соңында байлай саламын. Міне достар, бірінші жүзігіміз дайын болды. Қалай болды? Комментарийге жаза кетіңіздер. Ал енді екінші жүзігімізді де жасауды бастайық. Ол үшін әрине бізге қыл керек. Екі ұшын алып, бірінші ұшынан екі жасыл түсті бисерді өткіземіз. Ал енді қылымыздың екінші ұшын алып, керісінше тағы да өткіземіз. Негізінде достар, өткізген кезде бізге қылымыздың тең ортасын табу үшін екі қылдың ұшын біріктіріп, бисерді тартсаңыздар, тең ортасын өзі табады. Әрі қарай екі жасыл түсті бисерлерді тізе береміз, яғни саусағымыздың ұзындығына байланысты. Саусағымыздың ұзындығы болғанда, әрбір саусағымыздың размеріне байланысты жасаймыз. Мен өзімнің саусағымның размеріне байланысты жасадым. Міне достар, менің саусағымның размерінің тең жартысына жеттім. Енді жүзігіміз әдемі көріну үшін тең ортасына басқа түсті бисерлерді қосамыз. Мен 3 қызғылт түсті бисер қостым. Яғни қызғылт түсті бисерлерден мен 3 қатар қосып жасадым. Сонда әдемі көрінетін болады.
қатар орналастырып болғаннан кейін тең ортасына бір розовый түс, екі сары түс және бір розовый түс, яғни 4 түрлі түсті бисерді қатар тізіп орналастырдым. Бұл менде тең ортасы болады. Бұдан тек бір ғана қатар жасадым. Ары қарай 3 розовый түсті бисерден тағы да 3 қатар тізіп шығамын. Bensound.com. Bensound.com. Қызғылт түстерден 3 қатар жасап болғаннан кейін 2 жасыл түсті бисерді алып, тағы да саусағымыздың размеріне байланысты ұзындықта жасаймыз. Тізіп шығамыз яғни. Міне достар, мен осындай ұзындықта жасап шығардым. Ары қарай біріктіреміз. Яғни бірінші бисерден ғана өткіземін, яғни қылым тең ортасынан шығу керек. Одан кейін қылымның екінші ұшын алып, екінші бисерден өткіземін. Екеуі де екі бисердің ортасынан шығуы керек. Ары қарай байлаймын болды. Міне достар, біздің ең қарапайым әрі әдемі жүзіктеріміз дайын болды. Егер ұнап жатса, лайк басып комментарий жасап кетіңіздер. Неде келесіде қандай әшекейлер жасап үйретейін.